Бұдан былай өзен гүлдерге түсуге болмайды. Салқын суда адамның бұлшық еттері құрысып, жағаға жете алмай қалуы мүмкін. Осыған байланысты бүгін облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары өлкемізде шомылу маусымын жабық деп жариялады. Толығырақ келесі бейнематериалда. Сұрбұлт түсі суық қаптады аспан. Даладағы ауа температурасы плюс 14 градусты құрайды. Бір күннен соң табиғаттың келесі мезгіліне де аяқ басамыз. Жаздың жайма шуақ күндері осылайша артта қалмақ. Осыны ескеріп қаламыздағы гидрологиялық бекеттің мамандары Есіл өзеніне келді. Фархат Гайнулин қайыққа мініп судың температурасын тексермекші. Прибор специальный. Менің қолымдағы аспап су термометр деп аталады. Жағадан 10 метр алыстаған соң оны 20 сантиметрге өзенге батырамыз. Құрылғыны 5-8 минуттай ұстап тұруға жет. Осылайша судың температурасы турасын анықтаймыз. Өзен көлдерді әр мезгіл сайын тексеріп отырамыз. Тиісті сараптама жасалды. Термометр плюс 15 градусты көрсетіп тұр. Мұндай температурадағы суға түсуге болмайды. Салқын суда адамның бұлшық еттері құрысып қалады екен. Салдарынан кісі жағаға жете алмай батып кетуі әбде мүмкін. Осыған орай төтенше жағдайлар департаментінің мамандары өңірде шомылу маусымын жабық деп жариялады. Ниже нормы для оптимального, как говорится, пребывания. Судың температурасы нормадан төмен. Шомылу маусымы бүгіннен бастап жабылады. Тұрғындарға абай болуды ескертеміз. Жаздың жылы күндерінде де біраз адамнан айырылып қалдық. Биыл облыста 22 кісі су құрбаны болды. Олардың 6-ауы бала. Балық аулауға шыққан жандарда аса сақ болуға жеттейді құтқарушылар. Қайыққа ауыр жүк артпай, рұқсат етілген жерлерде ғана қармақ салу керек. Және міндетті түрде құтқару кеудешесін кию қажет. Бердімұрат Баймұқан, Қуанар Абдрахманов, муниципалдық телеарна.